қайырлы кеш баршаға қалайсыңдар так бүгін жай бөлшек және ондық бөлшек яғни рационал сандарға берілген тапсырмалардың есептерін жауаптарын көрсетеміз ал бастайық бірінші тапсырма бізде мына берілген аралас бөлшекті бұрыс бөлшек түріне келтіру ал оы келтіру үшін көбейтіп қосатын кестеріне естеріңе бөлім тұра береді көбейтеміз 6, қосамыз жеті так 5 жиырма бір үштен алпыс Так, 9 да 59. 7 көбетсек 56, 59 болады екен тоже. Сияқты да 59 болған сияқты. Келесі есеп. Бөлімі 5, көбейтеміз 200, қоссақ 202. Так, 5 көбетсек 160, 162 болады қосындысы. Тең болады, бөлімі 11, енді 45-ке 11-ді көбейтіп, оған 2-ні қоссақ 497 болады екен келесі есебіміз жеті жеті, жеті жетпіс, үш. және одан кейін есеп 20 жиырмаға ға көбейтем 217 и оған қосамыз үшті сонымен сомен 43 43 болады екен 4343. бұл бізде аралас бөлшекте жай бөлшек то есть бұрыс бөлшек түріне келтіру келесі бұрыс бөлшекте аралас түріне келтіру бестің ішіне 4 деген санның біреуі бар демек бір бүтін тен бір бір бүтін төрт бір бүтін сегізден бес келесі есеп так алты бүтін тоғыздан бір болады так алты бүтін алтыға тоғызды көбейттін болсақ елу төрт оған бірді қоссақ елу бес бес бүтін он бірден он бірге бесті көбейтсек елу бес алпыс екі болу керек демек жеті керек тең үш бүтін сегізден бір так мұнда болады жетпіс екі болса алты бүтін он екіден жеті Так, 2 бүтін 49-дан 49-2-ге өтсек 98, демек 110, сонымен 12 болады екен. И дальше на жерде 152-ні бөлем 37-ге. 4 бүтін дейді. 4 бүтін 37-тен 37-ге 4-ті өтсек 148. Демек бізде 4 жетпей тұр. 4 болады. Келесі 1305-ті бөлемін алпыс екіге жиырма бір бүтін алпыс екіден жиырма бірге алпыс екіні көбейтеміз так сосын мына бөлімінде үш болады екен то есть алымында үш болады екен все міне барлық есептер шықты бұл беттегі келесі ә, бөлшектерді қосу тез тез қосып шығайық мына жерде ортақ бөлім беріп қоссақ болады немесе сразу екеуін бір, бір біріне жабыстыра саламыз төрт бүтін бестен екі яғни қосуда осылай жасауға болады бірақ азайтуда жасай алмаймыз деп кеше видеода айтқан болатынмын так он бүтін мына жақта сегіз бүтін мына жақта екі бүтін сонымен он бүтін жетіден бір мына екі санға ортақ бөлім беретін болсақ ортақ бөлім екеуіне мына 4 төрттен мына жақта алтыдан берсек болады немесе екеуіне ортақ бөлім он деп берсек болады он екі болу үшін біз мынаған екіден беруіміз керек он екі болу үшін үштен беруіміз керек екіге бірді екі үшке бірді өтсек үш сонымен он екіден бес шығады так мына сан екі ортақ бөлім он алты он алты болу үшін мынаған екіден береміз Ә, Нағам бірден береміз. Екі жердегі үшіміз 6, 6-ға үшті қосақ 9, 16-тан 9. Так, 6 мен 9-ын ортақ бөлімі 18, демек мұна саңға үште, мұна саңға ден береміз. Үш жердегі екіміз 6, екі жердегі ә, 5-іміз ол бізде 10, екен қосақ 16. Едалш екен қысқартамыз, екі өде екке өлінет, ә, сөйтіп 9-дан 8 деген санчады, бөлімінде 9 так э, вроде дұрыс шығардым я. ешқандай қате жоқ шығар алты он так все келесі есеп э, бөлімдері бірдей болып тұр значит бірінші бүтіндерін қосып аламыз тоғыз бүтін бөлімдер бірдей значит со бөлім жазамыз и бірге бірді қосамыз сомен екі тоғыз бүтін үштен екі тоғыз самое мен жерде жетіге үшті қоссақ он бүтін бөлімі төрт и алым үшке бірді қоссақ ө 4 тоже төрт бөлетін болсақ не шығады ғой и ә, значит мына жақта он бүтін мына жақта тағы бір бүтін шықты сонымен бұл он бір бүтін болып кетеді өйткені төрті төртке бөлсек бір бүтін и мына жақта он тағы да бір он бүтін бар сонымен жалпы он бір бүтін болады келесі есебіміз бүтіндерін қосам бес бүтін ортақ бөлім 18, 18 он сегіз болу үшін мынаған үштен береміз мынаған екіден береміз сонымен үшке екіні қоссақ бес бес бүтін он сегізден бес Так, 7 бүтін бүтіндерін қосылық, ортақ бөлім 15. 15 бұл үшін мұнаған 3-тен беру керек, алынаған 1 ден беру керек. 3 жердегі біріміз 3, 3 ке кейкін қосылық 5, 2-тен қысқартамыз, сонда 7 бүтін 3-тен 1 деген санчады, 2-тен 5-ке қысқарады. Келес есеп, бүтіндерін қосам 5 бүтін, ортақ бөлім 24, 24 бұл үшін аған 3-тен беру керек, 24 бұл үшін а 5 бүтін 24-тен 19. Ә, келесі тағыда. Бүтіндерін қосам 9 бүтін. Бөлім ортақ бөлім 45. 45 бұл үшін аған 5-тен беру керек. 45 бұл үшін аған 3-тен беру керек. Ә, 5 жердегі 8-ім 40. На ә, екеуі, 12, сон мен 12. мен, 40-қа 12 қосық 52. Бірақ енді на түрде қалдыруға болмайды. Бұны дәлше өзгертеміз. Ә, оны қазір мен асына көрсетейін әжерге. Ә, 9 бүтін 45-тен 52 деп шықты яғни мына жерде алым үлкен болып тұр сол үшін бұны тағы да біз түрлендіріп аламыз яғни мына жерде елу ә, екінің ішінде қырық бестің қаншауы бар тағы біреу бар ғой сол үшін соның біреуі мына жаққа қосылады да значит тоғыз бүтін мына жақтың тағы біреуі бар сонымен он бүтін болады он бүтін қырық бестен ә, так мына жақта жеті алады түсінікті ма яғни елу екі бөлінген қырық бес дегеннің өзіні біз алдық что ол бір бүтін қырық бестен жеті деген сөз иә сол бір бүтін мынаған барып қосылды да он бүтін болып кетті сонымен он бүтін қырық бестен жеті деген шықты мына жерге симады сол үшін мына жаздым келесі бүтінден қосам төрт бүтін бөлімдер 24 ортақ бөлім мынаған үштен беру керек мынаған бірден беру керек үш жердегі бесіміз он бес он беске бірді қоссақ 16. алты екеуі де сегізге қысқарады сонда төрт бүтін 8-ге бөлсек 3-тен, 8-ге бөлсек 2. 4-тен 2, 2 шықты. Келесіна, саның 15. Темек, 15 бұлыш, 3 санын ортақ бөлімі 15, демек 15-тен береміз. 15-бұл үшін шынаған 3-тен беру көрік, мынаған 1-ден беру көрік, мынаған да 1-ден беру көрік. 3 үш жердегі 26, 6-ға 4-ті қоссақ 10, мына 11. 15-тен 11 шығады екен. Мына 3 санын ортақ бөлімі 21. 21-бұл шынаған 3-тен беру керек, мынаған 1-ден беру керек, мынаған 3-тен беру керек. 24-ке он екіні қосатын болсақ жиырма төртке он екіні қоссақ қанша Ол болады отыз ма отыз алты екен и бұны дальше біз жазып мына түрлендіріп жазайын отыз бөлінген жиырма бір деген сөз бұл бір бүтін жиырма бірден он бес деген сөз сосын 15 он бес пен жиырма бір екеуі қысқарады үшке бөлінеді сонда бір бүтін жетіден ә, қанша болады үшке бөлсек жетіден бес болады иә бір бүтін жетіден бес мына үш емес мына жері бес болады бізде екеуінде не істеп жатырмын екеуінде үшке қысқартып жатырмын сол үшін мына жерде уже бес болады так келесі есеп мына үш санның ортақ бөлімі астына жаза берейік мына үш санның ортақ бөлімі 45, бес мынаған бірден беру керек мынаған үштен беру керек ал мынаған тоғыздан беру керек сонда ортақ бөлімі 45 болады так мына жерде жиырма жеті жиырма жетіге отыз мынамен отыз Үгі, сө. So. Келесі. Мұна ортақ бөлімі 20. 20 болу үшін демек наған 5-тен беру керек, наған 2-тен беру керек, наған 4-тен беру керек. Жеттердегі 2-14, 14-кен яқты 4-ті осақ. 18, 18-ге 5-ті осақ, 23. Сонда бұл дегеніміз 1 бүтін 20-дан 3 деген осындай шығады. Так, мұны қосуларды істеп көрдік, енді азайту азайту тоже сондай иә бөлімдері бірдей болу керек ал азайтамыз ойбай -ой, өтіп кетті ероы таңдап алайық мына жерден демек азайту бөлімдері бірдей болса алымдарын азайтуға болады тоғыз бүтін жетіден екіні азайтсақ бес мына жақта бөлімі он жетіден үшті азайтсақ төрт мына екеуін қысқартып жіберу керек сонымен бестен екі шығады мына жақта так бөлімдері бірдей болғанымен алымдар азайтсақ минус шығып кетеді сол үшін бұны бұрысқа айналдырып алайық сонда бұрысқа қалай айналдырамын жеті бүтін деймін көбейтіп қосам елу и ә, минус жетіден екі сонымен елуден екіні азыйтсам қырық сегіз бөлінген жеті бұл деген сөз бұл деген сөз так жеті бүтін шықпайды алты бүтін жетіден алты деген сан шығады все так бұны істедік келесі так мына ә, жақта да минуста кіріп сол үшін бұрысқа айналдырып алайық яғни алым минус болып кетпесін деп отқаным он екі көбейтсек отыз алты қоссақ отыз жеті минус он екіден 24, төрт 29. сонда тең болады он екіден азайтсақ сегіз бұл қысқарады екеуі де төртке бөлінеді төртке бөлсек үштен екі деген шығады так көрдік иә келесі ана жақта енді мынау азайтуға болмайды бұл жерде ортақ бөлім береміз ортақ бөлім екіден беретін болсақ мынаған екіден Ағам бірден береміз. Екі жердегі 5-міз 10. 10-нан бір әзі 9. Сонда бұл болады. 4 бүтін 2-ден 1 шығады. Торш самынан бөлімде 1 бар деп ойлаймыз. Ағам 5-тен береміз. 1-ден береміз. 5 жердегі 7-міз ол бізде 35. 35-ден бірден сап 34. Значит, бұл 6 бүтін 5-тен 4 шығады. Келесі зептеде сонда Бөлімінде 1 бар, ортақ бөлім 15-тен береміз мынаса он бестен беретін болсақ ә, екі жерде он бесіміз отыз қырық екіден 30, 30 алсақ он екі и дальше мына екеуін қысқартуға болады үшке бөлінеді үшке бөлсек бестен төрт шығады ортақ бөлім екеуіне он 18. он сегіз болу үшін ден екіден беру керек мынаған бірден беру керек екі жерде бесіміз он 10. оннан 10 төртті азайтсақ алты екеуі де алтыға қысқарады сөйтіп үштен бір деген шығады қысқарса негізі қысқартып кету керек келесі екі санның ортақ бөлімі 28 сегіз мына бірден мына екіден беру керек мына көйтсек 6. 13-тен 6 алтыны азайтсақ тен 6 алтыны азайтсақ жеті та тағы 7-ге қысқарады сөйтіп 4-тен 1 деген сан шығады мына екі санның ортақ бөлімі 100. 100 болу үшін аған бірден беру керек мынаған екіден беру керек 15 бест 30, отыз тен 30 отызды 45. 2 5 беске бөлінеді беске 20 жиырмадан тоғыз шығады мына жерде екеуі де беске қысқарып кетеді мына иктың ортақ бөлім қырық сегіз қырық сегіз болу үшін мынаған екіден беру керек мынаған бірден беру керек екі жерде үшіміз алты алтыдан үшті азайтсақ үш болады екеуі де үшке қысқарады сөйтіп 16-дан бір деген сан шығады так мына жерде азайтсақ ешқандай минус шықпай ма шықпайды екен нормально осы күйінше азайта берейік бүтіннен бүтінді алып немесе мына басындағы мынау тоғыз жүз есептер сияқты бұрыс бөлшекке айналдырып шығаруға ала болады а, біз осы сүйінше шығара береіз өйткені мына жерде шықпайды яғни алымдар мен мысалы мына жерде бірден бірден екі нәрсе үстімен минус сол үшін мен бұрысқа айналдырып жатырмын ал бұл жерде ондай болмайтын секілді так бүтіннен бүтін алып тастаймын бір болады ортақ бөлім он сегіз он сегіз болу үшін аған екіден аған беру керек екі жерде екіміз төрт үш жердегі біріміз үш төрттен бір бір бүтін он сегізден бір шығады екен келесі есеп ә, бүтіннен бүтін алып екі бүтін ортақ бөлім 12, екі он екі болу үшін аған бірден аған екіден беру керек 12 он екі болу керек так көбейтсек бес көбейтсек екі бестен екіні үш бұл бізде үшке қысқарады екеуі де сонда екі бүтін үшке қысқартсақ төрттен бір деген сан шығады екі бүтін төрттен бір так келесі есеп ортақ бөлім ортақ бөлім так мына жақта бүтіндерін алып тастайын бүтіндерін екі бүтін ортақ бөлім 18, 18 он сегіз болу үшін мынаған бірден мынаған екіден беру керек сөйтіп мынау сегіз мынау сегіз азайтсақ ноль 0 значит, нөлді он сегізге бөлсек нөл болады да сонда жауабы екі бүтіннің өзі шығады бұл есептің жауабы екі бүтіннің өзі болады келесі есеп ортақ бөлім бірінші бүтіндерін аламын бес бүтін ортақ бөлім он он болу үшін мынаған екіден беру керек мынаған бірден беру керек екі жерде екі төрт мына жақта үш төрттен үш әресақ, бір так одан кейін есеп мына жерде минус шығып кетеді қараңдар яғни ортақ бөлім беретін болсақ он сегізден береміз то есть отыз алтыдан береміз мынаған бірден мынаған ә, егер ладно сол жермен шығарып көре салайықшы ақыры не болыпты минус шығатын болса десеңдер деп ойлауларың мүмкін короче үштен екіні азайтсақ бір бүтін ортақ бөлім отыз алты отыз алты болу үшін бірден мынаған екіден беру керек бірге бірді көбейтсек бір екіге бесті өтсек он бірден ондасақ мына жерде минус тоғыз көрдіңдер ма осындай нәрсе болмайды деп жатырмын мен мына минус алдына түсіре алмаймыз минусты алдына түсіруге болмайды ол қателік болады енді не істейміз енді кәдімгі бұрыс бөлшекке айналдырамыз бұрыс бөлшеке айналдыру үшін көбейтіп қосады неге бұл жерде көбейтіп азайтамыз өйткені тоғыздың таңбасы минус значит отыз алты көбейтсек 36, азайтсақ жиырма жеті болады сөйтіп екеуі де тоғызға бөлінеді тоғызға бөлетін болсақ төрттен үш деген сан шығады <coughs> <coughs> так міне осы, айтып жотырмын мен минусты ә, жаңадай алдына түсіруге болмайды деп сол үшін бұрысқа айналдырып алғанда дұрыс еді мына есепті ничего нормально бәрі бір жауап шығады так астына жаза берейік ортақ бөлім үшеуіне он екі демек мынаған төрттен беру керек мынаған екіден беру керек мынаған бірден беру керек жерде төртіміз он алты екі жерде екіміз төрт он алтыдан төртті азайтсақ он екі он екіден азайтсақ он бір сонымен он екіден он бір мына үшеуінің ортақ бөлімі 36. алты отыз алты болу үшін так мынаған төрттен беру керек мынаған екіден беру керек мынаған бірден беру керек ал енді көбейтейік төрт жердегі жиырма үшіміз тоқсан екі тоқсан екіні азайтамын онды и азайтамын жеті сол кезде жетпіс бес болады екен жетпіс бес так бұл деген сөз екі бүтін отыз алтыдан так жетпіс екі отыз алтыдан үш болады мына екеуі қысқарады үшке сонда екі бүтін он екіден бір шығады так міне келесі есебіміз ортақ бөлім үшеуіне жетпіс жеті саңға санға жетіден береміз мына санға он бірден береміз мынаған так бірден береміз жеті жердегі жиырма бесіміз жүз жетпіс бес азайтамын отыз -та, үшті азайтамын бесті жүз отыз жеті болады екен жүз жеті бұл жерде демек бір бүтін жетпіс жетіден так алпыс болады екен Келесі есеп, мұна үш саның ортақ бөлім 75. 75 бұл үш наған үштен беру керек, наған 5-тен беру керек, наған 1-ден беру керек. Так, үш жердегі 17-міз. Ол бізде 51. 51 ден азайтам 5 жердегі 9 ымыз 45-ті. И одан азайтам 11-ді. Сомен минус 5. 75 тен минус 5. Енді мен сүрі салға болады алдына. өйткені бүтін сан жоқ, нәжерде мен түсірамайым көріндер ма? өйткені бір деген бүтіні бар бұл жерде бүтін жоқ сол үшін минус түсіре аламыз екеуін қысқартып жібереміз мына екеуі беске бөлінеді сонда минус 15-тен бір шығады яғни бүтін саны болмайтын болса минусты алдына түсіруге болады бүтін саны болатын болса минусты алдына түсіруге болмайды көбейтуге кетеміз енді көбейту енді екі бетке бөлдік бөлуді екі бетке бөлдік так мына жерде енді сосын ондық бөлшектер так все көбейту кеттік ал сиятындарын сол жерге сийдырамыз симайтындарын асына жазамыз мына жерде қысқаратын сандар жоқ көбейтуді білесіңдер үстімен үстін астымен астын сонымен үшке бесті ті он 15, үстіне екеуні көбейтсек екі мына жере тоже қысқаратын жоқ сияқты көбейтсек 35, бес көбейтсек он жақта қысқаратын бар мына 2 сан мына жерде екі қалады беске болады үстінде өзі қалды мына жерде бар мына екеуі қысқарады мына жерде бір мына жерде екі мына екеуі қысқарады мына жақта бір мына жақта екі екі мен екі тағы қысап кетеді да сонымен жауабы бірдің өзі шығады келесі есеп екеуі қысқарады мына жақта екі қалады мына жақта бір қалады мына екі сан қысқарады мына жақта бес қалады мына жақта бір қалады сонымен бестен екі шығады ары қарай мына екі сан қысқарады мына жақта екі қалады мына жақта бір қалады мына екі сан қысқарады мына жақта бір қалады мына жақта үш қалады екеуі де төртке бөлдік сонымен үш бөлінген екі шықты бұл деген сөз бір бүтін екіден бір деген сөз мына екі сан онға бөлінеді екен онға бөлсек төрт онға бөлсек үш мына екі сан сегізге бөлінеді сегізге бөлсек бір сегізге бөлсек екі так төртке екіні өтсек үстінде сегіз астында үш бұл деген екі бүтін үштен екі деген сөз Ке, да, қысқарады екеуі. Мына жақта 1, мына жақта 3. Қысқарады екеуі. Мына жақта 1, мына жақта 2. Сомен жауабы 3-тен 2. Екі саң қысқарады, Мына жақта 1, мына жақта 9. 4-ке бөлінеді. 3 4-ке бөлінеді. 2. Сомен жауап, астында асын, 9 бен 3 қалды, 27 көбейтінсі, и үстінде 2-нің өзі. Екі саң қысқарады, Мына жерде 4, 3-ке 4 те өтсек 12 екі сан қысқарады мына жерде алты алтыға екіні көбейтсек он екі ал мына жақта мына есептің жауабы нөл өйткені нөл ол бізде көбейткен кезде бәрібір нөл шығады так бұл жердің барлығы сиды келесі есептерге көше берейік так ары қарай енді мына жақта барлығы көріп тұрғандарыңдай почти барлығы бізде қандай бөлшектер бұл жерде аралас бөлшектер аралас бөлшекті обязательно бұрыс бөлшекке айналдырып алу керек ал айналдырып алайық симайтын сияқты немесе сидырайық енді так он бес 15, он бес қоссам он алты көбейтілген так көбейтсек мына жақ сегіз <coughs> көбейтсек сегіз қоссақ он бес екі сан қысарып кетеді мына екі сан қысқарп кетеді мына жақта екі қалады сонымен жауап екі шығады екен Сыйды, келесі ары қарай бес көбейтсек он мынамен он төрт көбейтілген төрт мына жақта бес мына екі сан қысап кетеді мына екі сан қысқарады мына жерде екі болады так мына жерде екіге бөлген мына жақты екіге бөлейік мынау жеті болады сонымен жеті бөлінген екі деген сөз бұл үш бүтін екіден бір деген сөз так қысқартайық мына екеуі қысқарады мына жерде екі мына екеуі қысқарады мына жерде он екі так мына минус сол үшін жауабы минуспен шығады минус екіге он екіні көбейтсек жиырма төрттен бір деген сан шығады екен ары қарай мына есептің жауабы минус шығатын яғни бірақ пока минус соңында қоя салайық көбейтсек он сегіз қоссақ жиырма бөлінген тоғыз көбейтілген жиырма жеті бөлінген алты мына екі сан қысқарады мына жерде үш мына екі сан қысқарады екіге бөлінеді екіге бөлсек үш екіге бөлсек он мына екі сан тағы қысқарып кетеді сөйтіп он едің алдында минус бар сонымен минус он шығады Құхын. дальше он үштен алтын көбейтеміз үштең көбейтсек он екі қоссақ он үш мына екеуі қысқарады мына екеуі қысқарады мынау екі қалады и мынау минуспен сонда жауабы минус екі шығады так мынаны айналдырып алайық он бес көбейтсек алпыс алпыс көбейтілген отыз екі так отыз екіге көбейтеміз он бесті и оған қосамыз үшті төрт жүз сексен үш болады екен көбейтсек Ға, дұрыс дұрыс жарайды қысқартайық енді мына екі сан бір, -бір бірімен қысап кетеді мына жерде екі болады енді на төрт жүз сексен үш так он беске бөледі мынау то есть үшке бөлінеді үшке бөлсек бес мына санды үшке бөлетін болсақ жүз алпыс бір болады екен басқа қысқаратын енді жоқ бөлімінде бес и екіге жүз алпыс бірді көбейтеміз Сомен 322. 322. Алдына минус бар. И дальше бұны айналдыру керек. 15 ке бөлеміз. 64 дейді. 64 бүтін минус 64 бүтін 5-тен 2 шығады ау. Е, осын ешу керек. Все. Арғадай. Келесі. 12-ден 7 көбетілген. 12-ден 7 көбетілген. Ә, так минус шығатын точно есептің жауабы минус соңына қоя салайық қырық ана мен қырық бес көбейтілген так бестен көбейтсек бес қоссақ он екі қысқартайық мына екеуі он екі кетеді мына екеуі қысқарады мына жерде қанша қалады тоғыз қалады ма тоғыз қалады вроде баса қысқаратын менің ойымша жоқ сияқты сонымен так минусы бар есептің значит минуспен шығады жауабы сегізден алпыс үш бұл деген сөз минус жеті ә, бүтін сегізден сегізден жеті шығу керек так нормально келесі есеп так үш он үш көбейтілген тоғыз көбейтілген он үштен үш бұл есептің жауабы плюспен шығады өйткені минус пен минус көбейтілсе плюске айналып кетті жауап плюспен шығады мына екі он үш кетеді мына үш пен мына тоғыз кетеді жақта үш қалады үшке үш көбейтіледі сөйтіп жауабы үстіне тоғыз астында бір қалды ештеңе қалған жоқ сонымен жауабы тоғыздың өзі шығады екен көбейтулер де тоже бітті ары енді ары қарай бізде бөлу сосын ондық енді ондық бөлшектерін точно калькулятормен шығарған шығарсыңдар есептерді ондық бөлшектерді көрсетпей ақ қойсам да болатын шығар деп ойлаймын өйткені Ә, телефонға салатын болсаңдар барлығы жауаптармен шығып тұр солай ма иә солай так все кеттік ал кеттік ал мына енді жауаб нөл болады жазып қоя сразу жауабы нөл болады басқа нөл болатын вроде көрінбейді бөлу кезде орындар ауысатын еді бірінші есептен бастайық мына жаза берейік мың тоғыз дейді үштен екі көбейтілген орын ауыстырып жазамын үш мына жаққа сегіз мына бетке кетеді үш пен үш қысқарады мына екеуі қысқарады сонымен жауабы төрттен бір шығады так мың он есеп он жеті он алты көбейтілген сегіздің бөлімінде бір бар ұсат, 1. Жоғар Екі орн ауысады бір жоғары кетті сегіз аса түсіп кетеді екі сан қысқарады мына жерде екі сонымен жауабы он жетіден екі шығады келесі мың он бірінші есеп мынаның астында бір деген сан бар ол тұра береді значит он екі көбейтілген жеті бізде үстіне алты астына кетеді мына екі сан қысқарады мына жерде екі екі жердегі жеті ол он төрт мың он есеп так жиырма жеті ол тұра береді так жиырма жеті ол тұра береді көбейтілген екінші бөлшек орын ауысады тоғыз бес кетеді екі сан қысқарады үш үш жердегі бесіміз іміз бес так 1013 он ол шығады оны жазбай қойық. қояйық ті он төртті 1014. берейік бөлінген 9, мынаның астына бір деген сан бар деп аламыз екенін екеуінің орнын ауыстырамыз бір бөлінген 14, 7-ге бөлі, 7 жетіге бөлінсе 3 так 7-ге бөлінсе 2, мына екеуі тағы қысқарады мына 3 сонымен бөлімінде 3 пен екі қалды екен көйтсек алты үстінде бір сонымен алтыдан бір деген сан шығады так тағы да ана бөлімінде бір деген сан бар деп ойлаймыз сонымен 1015 ші есепте жеті ә, бөлінген сегіз көбейтілген бір бөлінген төрт болады қысқаратын сан жоқ болады сонымен 32-ден жеті деген шығады 1016 он есеп 1016 он есеп 6 бөлінген 16 көбейтілген 14 бөлінген 10. Екеуін орна ұстырдық. Сонымен так, мұна бөлінет, мұна бөлінет, 2-ке бөлінет. 2-ке бөлсек 8, 2-ке бөлсек 7. Нау 2-ке бөлінет 3, нау 2-ке бөлінет 5. Басқа бір өте қысқаратын жоқ. Сонымен бөлімді 8-бен 5 ол 40, 3-бен 7 ол 21 так мың он жетінші есеп так он бестен он екі көбейтілген тоғыз төрт бөлінеді 3, үш 3 қысқарат үшке бөлінеді үшке бөлсек үш үшке бөлсек бес сонымен үшке үшті өтсек, тоғыз бөлінген бес бұл деген сөз бір бүтін бестен төрт деген сан шығады екен дальше мың он есеп 10-нан 6 көбейтілген 6 бөлінген 25. 6-лар қысқарады. Мына екі 5-ке бөлінеді 2. 5-ке бөлсек 5. 5. Сонымен 5 бөлінген 2 бұл деген сөз 2 бүтін 2-ден 1. Және 1019-ші есеп. А, ә, так, 2 көбейтсек 8 қоссақ 9. Мына жақта көбейтсек 8 қоссақ 9. Яна, мынау бізде мынау бізде қазір төрттен тоғыз болады ғой екеуі орын ауысады тоғыздан төрт болады мына екі тоғызда қысқарады мына екі сан бірмен қысқарады сонымен мына жерде екі қалады сөйтіп жауабы екі шығады келесі ары қарай есептерді жалғастырамыз так бөлу дальше кеттік мың жиырмасыншы есеп деп жалғастырып кете берейік так үш көбейтсек он үш қоссақ то есть көбейтсек отыз тоғыз осыса 44 көбейтілген көбейтсек мына ә, жерде 39-ды көбейтсем 2-ге ол 78 78-ді 10-ды -да қоса 88 иә 88 үстінде енді орын ауысады 88 асты түсіп 39 мына жаққа жазылады міне осылай мына ә, екеуі қысқаратын жерде 2 мына екеуі қысқаратын жерде 13 сонымен 13 бөлінген 2 ол деген сөз так 6 бүтін екіден бір шығады мына есептің жауабы нөл шығады оны жазбай ақ қоямыз так одан кейінгі есеп мың жиырма екінші есеп жауабы минуспен шығады точно минус жиырма үштен он бір көбейтілген қырық алтыда он бір так он бірлер кетеді мына екі сан кетеді мына жақта екі қалады сонымен жауабы минус екі шығады жиырма үшінші есеп так мың жиырма үш он да жиырма бір көбейтілген көбейтсек отыз сегіз ә, мына отыз сегізге қырық екі қырық екі бөліміне кетеді қырық екі бөліміне он тоғыз алымына кетеді орын ауысады так мына жерде минусы бар так он да қысқарып кетеді мына екеуі қысқарып кетеді мына жер екі қалады сонымен жауап минус бір бөлінген екі шығады так келесі мың жиырма жақта минус пен минус плюске айналғанымен мына жақта тағы бір минус бар сонымен жауап минус шығады 1024 жиырма есеп жауап минуспен шығады тағы қайталаймын минус соңына қоя 8 көбейтсек 72 қоссақ 75 бес көбейтілген мына ә, жақта 25 25 бөліміне жазылады Орын ауысады 16 алымына жазылады екеуі қысқарады мына жерде үш екеуі қысқарады екі үшке екіні көбейтсек алты бірақ ә, бізде минус 5 шығады деп айттық сонымен минус алты шығады мың жиырма бесінші есеп 18 так көбейтсек 36 қоссақ 37 жауап минуспен шығады ол есептінде көбейтілген 74-тен 27 2-ге қысқарады 2, 2 нақты 1 2-ді 17-ге бөледі 2-ді 9-ға бөлсе 9-ға бөлсек 2 9-ға бөлсек 3 сонымен жауабы 3 бөлінген 4 бірақ минуспен шығады сонымен -3 бөлінген 4 шығады так мың жиырма алты мына үшеуінде де не бар көріп ә, тұрсыңдар үш бөлшек мен айттым негізі бірінші бөлшектің орындары ауыспайды қалғандары орны ауыса береді так мына бөлімінде бір бар деп алайық орын ауыстырамыз қазір мың жиырма алтыншы есеп бірінші бөлшек жазамын 5, 10, көбейтсек алпыс алпыс екі көбейтілген минус пен шығады бұл есептің жауабы көбейтсек отыз мынамен отыз бір отыз бір астына түседі да үстіне шығады көбейтілген тағы да бір мен төрт орны тек қана бірінші бөлшек орн ауыспайды все қалғандары орнауысады. ауысады екеуі қысқарады мына жақта екі мына жақта бір мына екеуі қысқарады мына жерде екі мына 2 екіге өтсек төрт болады и мына төртпен қысап кетеді сонда мына екі мен екі көбейтіліп мына төртпен қысқарып кетеді жауабы минус 5 шығу керек минус бірдің өзі шығады мың жиырма есеп так үш көбейтсек алты 6 қоссақ сегіз көбейтілген так орны ауысады бес мына кетеді төрт мына кетеді көбейтілген көбейтсек 18, сегіз жиырма бес жиырма бес астына кетеді да тоғыз үстіне кетеді так мына екі сан қысқарды мына екі мына екі сан қысқарды мына жерде бес мына екі сан қысқарды мына жерде үш сонымен бөлімінде бестің өзі қалды и үстінде екі мен үшті өтсек алты бұл деген бір бүтін алты то есть бір бестен бір Және соңғы 1028-ші 15 тұра береді. Көбейтілген. Так, 3 пен 2 орын аусат. 2 мұнда, 3 мұнда кетеді. Көбейтілген келесі көбейтсек 8 қоссақ 9, 9 асына кетеді, 4 үстіне кетеді. Мына 2-ге қысқарса мына жерде 2, мына 2-ге қысқарат. Мына жерде 1, мына жерде 3, мына 2-ге қысқарат, мына жерде 5. 5-ке 2-ні көйтсек, 10 шығады екен. Так, все, мені. 10 бөлшектер енді, бұлар енді 10 ай, калькулятормен бөле саласыңдар жетіні онға бөлсең ә, нөл жеті мына мысалға ноль екі мына ә, мысал бірді сегізге бөлесің нөл бүтін жүзден жүз жиырма бес мыңнан деген сияқты есептер бұлар есептердің барлығы калькулятормен шығарсаңдар да шығады калькулятор ұбтта беріледі так что ол жақтада ондық бөлшектерн уайымдамасаңдар болады тек қана уайымдайтын нәрсе жай бөлшектен кішкене уайымдап қойсаңдар болады төрт жиырма сегізден нөл сегіз шағман есептің жауапы деген сияқты так все міне есептер көрсеттік ә, бұл сабағымыз бітті